Ақтаулық полицейлер ашық теңізге шығып ән салды. Жүрдек катер үстінде мемлекеттік ту көтерген тәртіп сақшыларының өнеріне көпшілік тәнті. Бұл Қазақстан полициясының 25 жылдық мерейтойына арналған шара. Ширек ғасырлық мейрамды атап өтуге өңірлік құтқару жасағының мамандары мен желкенді қайық клубының оқушылары белсене атсалысты. Жас спортшылар су көліктерін жағалауға тізіп мерекелік датаны бейнелесе, сүңгуірлер тақырыпқа сай безендірілген көрнекілікті қоршап жүзіп өтті. Сонымен қатар жергілікті университетте білім алушы 350 студент қоғам қауіпсіздігінің бұзылмауын қадағалайтын мамандар қызметін флешмоб арқылы көрсетті. Салтанатты шарада әуеге 25 көгершін ұшырылды. Біз полицейлер жалғыз қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп күзетуді ғана қоймай, одан бөлек осындай жан-жақты екенімізді, әнімізді шырқап, патриоттық деңгейде ән айтып, мінекей халықтың көңілінен шығып жатырмыз бүгінгі. Халыққа ұнады. 2 апта уақыт бойы дайындалдық. Мінекей жақсы сәтті шықты деп ойлаймын. Ішкі істер қызметкерлері, полициялардың жұмысы құрлықтағы азаматтардың қауіпсіздігі болатын болса, біздер халықтың судағы қауіпсіз қамтамасыз етеміз. Соған байланысты қандай да болмасын іс-шаралар бірге өткіземіз.